Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге болған бұл мен, Елнар Казах. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл Благресте жаңа движок шықты, 10 март, кешегі күні. Иә, бұл өте керемет. Міне, достар, осындай движок өте кайф деп ойлаймын. Мен Алаш РП-ға бүгін шығады, иә, Алаш РП. Қазір бізде 40 минуттай қалды, 40-30 минуттай. В общем, достар, көріп тұрғандарыңыздай, бізде көлеңкені қараңыздар, тени да, и сосын отражение, машина, бәрі, фара, соның бәрі өзгерген болатын. Не, әдемі фарасын көріп тұрғандарыңыздай, артының фарасы. Бұл жаңа движокта әлі де бізде багтар көп. Бұл движокты неге ерте шығарды? Өйткені біз разработчиктарға көмектесу үшін, біз разработчиктерге осындай айтамыз, қандай жерде багтар бар. Сол үшін біз Play Marketке әлі бұл движок шыққан жоқ, сондықтан разработчиктерға көмектесу үшін бізге осыны ертерек берді. Қазір мен права алып көремін. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, мынандай значоктар бар. Міне, көріп тұрғаныңыз, качество өте әдемі, графика. В общем, достар, осындай. Так, қазір права тапсыратын боламыз. Вот, көріп алыңыздар, қандай, қалай тапсыру керек екен. Осылай, и потом мынада мынандай, мынада төртіншісі, мынада біріншісі, мынаны білмеймін мен, өтірік басамын. И потом мынада бізде ДПС, по идее, иә. Так, мынада үшіншісі, мынаны білмеймін, қате болып қалды. Мынау соңғысы, мынау үшіншісі. Так, мынаны білмеймін, бұл бізде үшіншісі емес. Так, мынау біріншісі, мынау біріншісі емес па? Мынау соңғысы, и потом мынау да соңғысы. Все, қазір бізді машинаға лақтырады. Вот, міне, машинаның отражениесін көріп тұрғандарыңыздай, өте әдемі. Так, міне, максимальный графикаға қойып тастаймыз қазір. Вот, максимальный графика, все. Так, міне, картаны алай көрсеңіздер де болады. Вот, көріп тұрғандарыңыздай, өте качество әдемі. Так, қазір біз права тапсырамыз. Міне, аварийканың, поворотниктің өзі өте әдемі жасалған. Тормоз басқанда не шығады анандай. Менде қатып жатқан соң, сондықтан графиканы кішкене азайтатын боламын. Қазір права тапсырып болған соң, жалғастыратын боламын. Достар, бізде бұл движокта апелляцияны алып тастаған барлық. Так, бізде бұл движок әлі Play Marketке шыққан жоқ. Біз разработчиктерге көмектесуіміз керек барынша, сонда ғана біз тез Play Marketке шығып, осы движокты настоящий қылуға қыламыз. Қазір праваны бітіп қалдық. Мен екі ойында да ойнайтын сияқтымын, өйткені мына движок маған ұнап қалды. В общем, осындай, достар. Міне, праваны алып болдық. Осы жерден видеоны аяқтайтын боламын. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.